Сәлем, достар! Бүгін біз Дако KZ дегеннің арнасына шағын шолу жасаймыз десек те болады. Ода қазір бір видео, бір подписчик, бірақ оған подписчик жинап берейік, өйткені ол өте жақсы видео түсіреді. Оның видеоларын мен көргім келіп жүр. Ол қазір бір блог түсірген, бұның алдында да бір блог түсірген десек те болады, бірақ бір блогы шықпай қалған. Ал Дако KZ-ке көмектесіп, подписчик жинап берейік. Және ол Майнкрафт, тағы да басқа ойындарды түсіретін болады. Қазір ода бір ғана подписчик, ол мен. Және ода 5 просмотр жинаған жалғыз видеосы. Міне, екі лайк, бір подписка, екі лайк, 5 просмотр. Описаниеда ешқандай зат жоқ, бірақ өте жақсы канал. Оған подписчик жинап берейік, сол кезде жақсы болатын еді. Және бұл видео Дако KZ-тің арнасына шолу десек те болады. Дако KZ-ке видео, подписчик жинап берейік. Және осымен видео аяқталды.